Ал Шымкентте жұмыртқа мен сұйық майды арзандату үшін шекті баға енгізілді. Енді жұмыртқаның 10 данасы 392 теңге, сұйық майдың литрі 605 теңгеден аспайды. Ол үшін тұрақтандыру қорынан 400 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржы тап осы тауар түрлерін өндіретін кәсіпорындардың айналым қаржысын көбейту үшін беріледі. Немесе бағасы шектік мөлшерден аспайтын тауар жеткізіп берген дистрибьюторларға аударылады. Қала әкімдігі осындай тәсіл арқылы жұмыртқа мен майдың бағасын 2 айға дейін тұрақты ұстап тұрмақшы. Мониторингтік бақылау тобы соңғы айларда мегаполисте жұмыртқаның шектік бағасы 17, сұйық майдыкі 19%-ке қымбаттап кеткенін анықтаған.